Әлемнің атақты 100 адамның арасына кірген америкалық марафоншы Дин Карназе Шымкентке келді. Ол жүгіруді Шымкенттен бастап Алматыға дейін 525 шақырым, яғни Ұлы Жібек жолын бағындыруды мақсат еткен. 53 жастағы Дин әлемде бірнеше рет рекорд нәтижелерді орнатқан. 2005 жылда 80 сағат 44 минутта ұйықтамастан 560 шақырымды басып өткенін айта кетсек, ол елімізге келгеннен бақытты екенін жасырмады. Мен бұл жерге сіздердің 25 жылдық тәуелсіздік мейрамдарыңызды тойлауға келдім. Және Қазақстан мен Американың достығының 25 жылдығын атап өту ниеттемін. Қазақстан жайлы көптеген америкалықтар біле бермейді. Сол үшін Америкадан Қазақстан қандай мемлекет екенін білу үшін арнайы келдім. Қазақстан өте тамаша, көріп таң қалып жатырмын. Атақты марафоншыны қаламызда кіріп келуіне жас жеңіл атлеткашыларымызды күтіп алды. Карназеспен бірге бірнеше шақырымды бағындырған жас спортшымыз Нәзік Нәзір. Екі жылдан бері жүгіру спортының құпияларын үйреніп келе жатқан Нәзік америкалық спортшыдан көп нәрсе үйренген тілге тиек етті. Өте анамдай нелерге қатты қорқады екен, техника дегендерге. Былай жүгір, былай жүгір, ауыртып аласың аяғыңды. Анандай үлкен-үлкен нелердің аттап өт деп солай қасында жүгіріп өттік. Жақсы жүгіреді екен, бір қалыпты жүгіреді. Қасымда жүгіріп, сол бір қалыпты жүгіріп келдік. Ешкім ондай қатты бүйтіп шаршамады. Бәріміз үйреніп қалғанбыз.